Сәлеметсіздер ме, балалар? Қайырлы күн. Күндей жарқырап, айдай арайлап, жұлдыздай жарқырап, судай таза көңілмен математика сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – жүз көлемінде ауызша қосу және азайту. Бүгінгі сабақта екі таңбалы сандарды ондықтан аттамай ауызша қосуды және азайтуды үйренесіздер. Сабаққа дайын болсақ, барлығымыз экранға назар аударайық. 42 мен 34-тің қосындысы. Екі таңбалы сандарды разрядты қосылғыштарға жіктеп аламыз. 42-ні 4 ондық 2 бірлік деп алып, 34-ті 3 ондық 4 бірлік деп алып, ондықтарға ондықтарды, бірліктерге бірліктерді қосамыз. Яғни 40 пен 30-дың қосындысына 2 бірлік пен 4 бірліктің қосындысын қосамыз. Нәтижесі 76-ға тең. 42 мен 34-тің қосындысын табу үшін 34-ті разрядты қосылғыштарға жіктейміз. 34-ті 3 ондық 4 бірлік деп алып, 42-ге 30-ды қосамыз. Нәтижесіне 4 бірлікті қосамыз. 42 мен 30-дың қосындысы 72-ге тең. 72 мен 4 бірліктің қосындысы 76-ға тең. 76 мен 34-тің айырмасы. 76-ны разрядты қосылғышқа жіктейміз, 70 және 6 деп аламыз. 34-ті 30 және 4 деп аламыз. Ондықтардан ондықтарды, бірліктерден бірліктерді азайтамыз. 70 пен 30-дың айырмасы 40-қа тең, 6 бірлік пен 4 бірліктің айырмасы 2-ге тең. Нәтижесін қосамыз. 40 пен 2-нің қосындысы 42-ке тең. 76 мен 34-тің айырмасы. 34-ті разрядты қосылғышқа жіктейміз. Яғни 3 ондық 4 бірлік деп алып, 76-дан 30 пен 4-тің қосындысын азайтамыз. 76-дан 30-ды азайтып, шыққан нәтижеден 4 бірлікті азайтамыз. 76 мен 30-дың айырмасы 46-ға тең, 46 мен 4-тің айырмасы 42-ге тең. Балалар, екі таңбалы сандарды қосып, азайту жолдары түсінікті болса, кім жылдам ойын арқылы келесі тапсырманы өзіміз орындап көрейік. Қанеке балалар, тапсырмамыздың дұрыстығын тексерелік. Жарайсыңдар балалар, тапсырманы өте керемет жылдам орындадыңыздар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Есептерге сызба таңдап, оларды шығарамыз. Сырым 12 мысал шығарды. Әлі шығарылмаған 24 мысал бар. Сырым барлығы неше мысал шығаруы қажет? Балалар, берілген есепке қай сызба сәйкес келеді? Жарайсыңдар, екінші сызба сәйкес келеді. Сызбаны тиісті деректермен толықтырып, есепті шығарайық. Шығарды 12 мысал, шығарылмады 24 мысал, барлығы қанша мысал? Шешуі 12 мен 24-тің қосындысы 36-ға тең. Жауабы сырым барлығы 36 мысал шығаруы қажет. Бәрекелді балалар, есептің екінші бөлігін сызба таңдап, өздеріңіз орындап, достарыңызбен бөлісіңіздер. Ал балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.